бірлесіп жасалған жұмысқа байланысты септер. Алдыңғы табақтың үй жұмысы бұл. Енді бұларды қалай шығарамыз, е? Біз мен барлық есеп шығарып берейін ме жерде? Бұл айтады, бірінші есепте. Бір тонна шөпті жылқы жеке өзі 30 күнде, сиыр жеке өзі 60 күнде жеп бітіретін болса, бір тонна шөп сиыр мен жылқыға неше күнге жететінін анықтаңыз дейді. Енді біз бұл жерде 60-тан бірге жай ғана 30-дан бірді қоса саламыз. Неге? Себебі біз айтқан едік, осылай бір-біріне бірігетін болса, яғни бірігіп жейтін болса, онда біз 60-тан бір, 30-дан бір екеуін бір-біріне қосып жібере саламыз. Себебі бірігіп жеп отыр. Енді мынаған 2-ден береміз, мынаған 1-ден береміз. Сонда шығады, ортақ бөлім 60 болып тұра береді. Мынау 1 болады, мынау екеуі 2 болады. Бірге 2-ні көбейтіп қоссақ 3 болады. Енді осы 60-ты не істейміз? 3-ке бөлеміз, не? Кері санды айналдырып жібереміз. 60 бөлінген 3 ол тең болады 20, яғни екеуі бірігіп жасаса 20 минутта жеп бітіреді екен жылқы мен сиырға. Ары қарай, бірінші жұмысшы жұмысты 10 күнде бітіреді, ал екінші жұмысшы сол жұмысты 15 күнде бітіре алады. Екеуі бірлесіп осы жұмысты неше күнде бітіреді? Тура жаңағыдай. Яғни бірінші жұмысшы жұмысты 10 күнде бітірсе, 10-дан 1 деп жазамыз. Екінші жұмысшыны 15-тен 1 деп жазамыз. Енді екеуі біріккендіктен екеуін біз қосып жібереміз. Сонда ортақ бөлім 30 болады. Мынаған 1-ден, 2-ден, мынаған 3-тен береміз. Сонда 3-ке 2-ні қоссақ 5 болады. Енді не істеймін? 30-ды керісінше 5-ке бөліп жібереміз. Сонда шығады 6. Үшінші есепте. Бір адам жұмысты 20 күнде орындап бітіреді, ал бригадамен қосылып істесе оған 4 ақ күн қажет. Бригада жұмысты неше күнде бітіреді? Енді қараңыз, мына жерде сәл басқашалау. Былай жасайықшы, біз бригада дегеннің орнына алтайық, бір адам, адам дегенді біз адам болып тұра берсін, алдында бригада дегенді айталық бір Болат деген бір жігіт деп ойлайық, Болат деп жазып қойсайшы, Болатпен. Ал мынау бригада дегенді Болат деп жазсам, адамның есімі ғой. Енді қараңыз, басқашылап оқиық енді. Бір адам жұмысты 20 күнде, яғни жаңағы алпамыс өзі 20 күнде бітіре деген. 20 күнде. Ал Болатпен қосылып істесе сол адам дейді да, мына адам. Оған 4 ақ күн қажет. Яғни алпамыс жаңағы адам мен Болат екеуі қосылып істесе оған 4 күн қажет. Енді бізге Болатты тап деп тұр да, Болат белгісіз. Сондықтан біз жаңағы есептерді былай еді, естеріңізде болса. Мына біреуіне қосатын едік та, сонымен мынау қосылғанын шығаратын едік. Ал мына жерден керісінше екеуінің қосылып істегенін беріп тұр, ал бізге жалғыз адамды тап деп тұр. Ондай кезде біз бүйтеміз. Қосылып істегенін 4-тен 1 деп жазамыз. Мынаның адамның жалғыз өзін істегенін 20-дан 1 деп жазамыз. Енді біз мынау Болаттыкін табу үшін, яғни бригаданын табу үшін мен мынаны азайтамын, себебі қосылғанынан азайтып тастаймын жалғыз адамды. Біз мына есепте де жалғыз-жалғыздарын қосып жіберіп, екеуінің қосылғанын шығарған еді қой. Ал мына жерде қосылғаны беріліп қойғанда уже қосылып бірге істегені, бірігіп жасаған. Сол бірігіп жасағаннан біреуінің жасағанын азайтып тастаған кезде бізде мынау бригаданың, яғни Болаттың өзін шығара аламыз. Мына жерде 5 деп жазамыз. Сонда 20 болады ортақ бөлім, мынаған 1. 5-тен 1 десек 4 болады. Енді 20-ны бөліп жібере саламыз 4-ке, сонда шығады екен 5. Яғни 5 күнде бітіреді. Яғни бригадамен жұмысты өзі 5 күнде бітіреді екен. Арман мен Марат ағашты 6 сағатта кеседі. Асан мен Үсен олардан 2 есе жылдам, ал Асқар мен Ақжол 3 есе жылдам. Енді қараңыз, Арман мен Марат 6 сағатта кеседі. Яғни бір адамдар 6 сағатта кеседі. Бірінші адамдар. Екінші адамдар одан 2 есе жылдам, яғни 3 сағатта. Мынау көбісі былай ойлап қалады, 2 есе жылдам, яғни 2 есе көбейіп жатыр, онда ол 12 деп ойлап қалады да, жоқ. Жылдам кессе оның керісінше азаяды. Ал үшіншісі одан 3 есе жылдам дейді. 3 есе жылдам болса, онда ол 6-ны 3-ке бөлеміз, онда 2 сағатта. Егер үшеуі бірігіп жасайтын болса, онда ағаш қанша уақытта кеседі? Яғни 6-дан 1 қосылған 3-тен 1 қосылған 2-ден 1. Яғни мынаған 3-тен береміз, мынаған 2-ден береміз, мынаған 1-ден береміз. Сонда шығатыны 6, 1-ге 2-ні қоссақ 3, 3-ке 3-ті қоссақ 6. Яғни 6-ның керісінше жасақ та бәрібір 6 бөлінген 6, ол 1-ге тең болады екен. Ары қарай 5-ші есеп.
Бесінші есепті былай шығарамыз, яғни тазы ит тамақты 5 минутта өтеді, тазы и овчарка, иә, екеуі бірігіп жасаса онда 5-тен 1 қосылған 7-ден 1 дей саламыз. Сонда бізде ортақ бөлім 35, мынаған 5-тен береміз, мынаған 7-тен береміз. Сонда 7-ге 5 қоссақ 12. Енді керісінше жазамыз, 35 бөлінген 2 деп. 12, то есть. Енді мына жерде 35 12-ге бөлінбейді. Сонда мен былай жасап аламын. Мынау қазір минутпен болып тұр. А минутты секундқа айналдыру үшін мен не істеймін? 60-қа көбейтемін. 60-қа көбейтемін, иә? 60-қа көбейтетін болсам, 60 пен 12 қысқарады. Мында 5 қалады. 5-ті 35-ке көбейтсек 150, 15, 175 болады. Сол 175 болғандықтан, енді жерден 175 деген жауап жоқ. Онда мен мынаны былай жазсам болады. Қараңыз. 3 минутта негізі, 3 минутта 180 секунд бар. Енді осы 3 минутта 180 секунд болса, мен 175 секундта, 175 секундта, онда 2 минут 55 секунд бар екен. Сонда жауабы не екен? Д. Тек қана бірінші құбыр ашық болса, онда бассейн 3 сағатта, ал тек екінші құбыр ашық болса, онда 5 сағат болады. Егер екі құбыр да ашық болса, бассейн қанша сағат болады? Енді 3-тен 1 қосылған 5-тен 1 шығады. 15-тен маған 3-тен береміз, маған 5-тен береміз. 3-ке 5 қоссақ 8. Енді 15-ті бөлеміз 8-ге, 1/8-ден 7, иә. Енді мына жерде ондай жауап жоқ. Минут пенде жоқ, сондықтан мынау есепте жауаптар қате болып кеткен. Сондықтан мен жерге 1/8-ден 7 деп жазып қоя салайын. Ары қарай 7-ші есеп. Бәйтерек пен Ханшатырдан бір-біріне қарама-қарсы бағытта екі дос шықты. Біреуі осы аралықта 20 минутта, ал екіншісі 30 минутта жүріп өтеді. Олар неше минуттан кейін кездеседі? Тура жаңағыдай, иә. Мынау құр өзі 20 минутта жүрсе, мынау тура осы жолды былай қарай 30 минутта жүреді. Енді екеуі бірге жаңа бір қарама-қарсы келе жатқандықтан олар бірігіп жұмыс жасау болып кетеді. Сондықтан бұны да 20-дан 1 қосылған 30-дан 1 деп қосып жіберсеңіз болады. Сонда ортақ бөлім 60, мынаған 2-ден береміз, мынаған 3-ден береміз. Сонда үстінде 5. Енді 60-ты бөліп жіберсек 5-ке, шығады бізде 12, яғни 12 минутта бітіреді екен. Яғни жүріп кездеседі екен екеу. Сиымдылығы 240 метр куб хауызды бірінші құбыр 6 сағатта, ал екінші құбыр 3 сағатта сумен толтырады. Егер су екі құбырдан да ақса, хауыз неше сумен неше сағат толады? Енді мына жерде 240 метр куб деген мүлдем керек жоқ. Себебі бір хауыз бар, сол хауызды біреу 6 сағатта, екіншісі 3 сағат толтырса, екеуі қатар ақса неше сағат толтырады деп шығарсаңыз болады. Мына жай ғана сізді шатастыру үшін ғана берілген. 6-дан 1 қосылған 3-тен 1. Сонда мынаған 1-ден береміз, мынаған 2-ден береміз. Сонда шығатыны 6, мынаған 1-ге 2-ні қоссақ 3, яғни 6-ны бөліп жібереміз 3-ке, жауап шығады 2. Ернар мен Жомарт ауланың қарын 2 сағатта тазалап бітіреді. Ернар жалғыз өзі осы жұмысты 3 сағатта бітірсе, Жомарт жалғыз өзі. Тура жаңа мына есеп сияқты, мына жерде бір үшінші есеп шығардық қой жаңа. Ернар мен бұл біріккеннен біреуін азайтсақ біреуі шығады деп айттық. Бірігіп шығарған қайсы бізде? Біріге ол 2 сағат. Яғни 2-ден 1 азайтылған. Ернардың жалғыз өзі 3 жыл. 3-тен 1. Сол кезде Жомарттың жалғыз өзі шығады. Ортақ бөлім 6. Мынаған 2-ден, мынаған 3-тен береміз. Сонда 3-тен 2-ні азайтсақ 1. Яғни 6-ны 1-ге бөлсек 6-ның өзі шығады. Сонда жауабы 6. Мына жерде жауаптарда консонант жоқ. Сондықтан мына жауапты жауабы деп қойып 6 деп жазып қойсақ болады. Онда келесі сабақты бастаймыз. Так, бүгінгі тақырыбымыздың аты қатынас. Так, қатынас дегеніміз қандай сабақ, иә? Жақсы. Біз бірінші бұны білу үшін мен мынандай бір жай бөлшектің кішкене элементін айтып жіберейін. Мысалға, мынандай бір үйде торт бар деп ойлайық. Бұл тортты мен қазір 3 бөлікке бөлемін. Айталық, 3 бөлікке бөлеміз де, осы мына бір бөлігін көршілерге бердік. Мына біреуін өзіміз жедік. Е, мына біреуін бір туысқанымызға беріп жібердік, мысалға, көрші деп қояйын. Өзімізге, мына бір туысқанымызға деп қояйық.
Осын бер жердік. Енді қараңыз. Бұны өзіміз, яғни көршіге бергеніміз қандай бөлігі? Ол 3-тен 1 бөлігі, иә? Өзімізге берген бөлігі ол 3-тен 1 бөлігі, ол туысқанымызға берген ол тоже 3-тен 1 бөлігі. Енді қызығы мынау бұл жерде. Яғни барлығы 3-тен 1 екен білдік қой. Енді мен оларды әр қайсысы мынаның әр қайсысын мен 3 бөлікке бөліп шығайын тағы да. Мақұл 2 бөлікке, иә? Әр қайсысын 2 бөлікке бөліп шығайын. Былай басқа түспен бөлейін. Мынаны былай, мына жерді былай, және мынаны былай. Енді қарасаңыз, мына арада көршіге берген бөлік уже 6-дан 2 болып кетті. Жаңа 3-тен 1 еді, енді 6-дан 2 болып кетті. Бірақ әлі ешқандай оның үлесі азайып, не көбейген жоқ. Себебі жай ғана біз оның ортасынан кестік, болды, разница жоқ. Сонда бізде мынандай бір қорытынды шығады екен. Біз жай бөлшектің алымында, яғни үстінде, бөлімінде, яғни астында бірдей санға көбейте беруімізге болады, немесе бөле беруімізге болады. Міне, қазір мына екі жақтан да 2-ні көбейтсем мен, ол 6-дан 2 өзі шығады. Енді қараңыздар. Бұл жай бөлшектің өзіндік бір қасиеті. Бізде баяғыда айтатын едік қой, қысқарту деп. Қысқарту да осы қасиет, яғни мысалға 18-ден 6 дейтін болса, бұл қысқарады 6-ға, сонда 3-тен 1 шығады. Көрді 3-тен 1 шығады. Бұл да қысқартқан несебімен екеуін де 6-ға бөлдім. Міне, мынаны да 6-ға бөлдім, мынаны да 6-ға бөлдім. Негізгі мағынасы осы бұның. Енді қатынас деген ол былай. Мысалға, мынау 3-тен 1 дейтін болсақ, бұның қатынаста жай ғана 1-дің 3-ке қатынасы деп атайды, болды. Разница сол да бұл жерде. Жай мына екеуі бір нәрсе, просто мынаны мен 3-тен 1 деп атасам, мен мынаны 1-дің 3-ке қатынасы деп атаймыз. Енді осыған бір есеп беріп көрейік, мысал айталық. Бір Әділбек деген бір жігіт болсын, Әділбек. Сол Әділбектің үйінде айталық ойыншық бар. Оның ойыншықты Әділбектің үйіндегі ойыншықтың мысал айталық, Таңшолпанның үйіндегі ойыншыққа қатынасы айталық 3 бөлінген 5 қатынасындай. Яғни бұның мағынасы не? Әділбектің үйіндегі ойыншықты Таңшолпанның үйіне ойыншығына бөлетін болсақ, 5-тен 3 шығады деген мағынаны білдіреді ол. Яғни қатынасы деген осы да. Енді қараңыз, біз жай бөлшектің алымында бөлімде бірдей санды көбейтуімізге болады, иә? Мысалға, былай болуы мүмкін да, Әділбектің үйінде 6 ойыншық, Таңшолпанның үйінде 10 ойыншық болуы мүмкін. Екеуін қысқартқан кезде 5-тен 3 шыққан болуы мүмкін да. Немесе, Әділбектің үйінде айталық 300 ойыншық болуы мүмкін. Ал Таңшолпанның үйінде 500 ойыншық болуы мүмкін. Екеуін қысқартқан кезде қайтадан не шығады? 5-тен 3 шығады. Екеуін де 100-ге бөліп тастаймыз да, сол кезде қайтадан 5-тен 3 шығады. Сол секілді, яғни мынау қарасаңыз, байқасаңыз, мен 3-ті 2-ге көбейтсем 6 шығады, 5-ті 2-ге көбейтсем 10 шығады. 3-ті 100-ге көбейтсем 3 шығады, 5-ті 100-ге көбейтсем 5 шығады. Енді осы секілді мен мына жерде қатынас дегеніміз не екен? 3-ті немесе 5-ті екеуінде бірдей санға көбейту деген сөз. Онда маған мәлімет жеткіліксіз. Мысалы, мында есеп былай беледі, енді басынан аяқ берейінші депті. Әділбектің үйіндегі ойыншық пен Таңшолпанның үйіндегі ойыншықтарының қатынасы 3 бөлінген 5. Егер де мен Әділбек пен Таңшолпанның үйіндегі ойыншықтарын бәрін қоссам, 160 ойыншық болатын болса, онда екеуінің үйіндегі ойыншықтар санын табыңыз жеке-жеке дейді. Оны бітеміз. Тура жаңағыдай, мына Әділбектің ойыншығы Таңшолпанның ойыншықтарының қатынасы 3 бөлінген 5. Онда мен 3-ке 1x деген санды көбейтсем, ол Әділбектің үйіндегі ойыншықтың саны шығады екен. Ал 5-ке 1x санды көбейтсем, Таңшолпанның үйіндегі ойыншықтар саны шығады екен. Онда екеуінің ойыншықтарын қоссам, қазір 3x-қа 5x-ті қоссам, неше шығады екен? 160. Сонда 3x-қа 5x-ті қоссам, 8x болады. Ол тең болады 160, x тең болады 20. Яғни x бұл 20-ға тең. Онда Әділбектің үйінде 20-ға 3-ті көбейтемін, себебі 3x қой. X мына жерде 1x мынау. 3-ке 20-ны көбейтемін, 60 ойыншық, ол Әділбектің үйінде екен. Ал 20-ны 5-ке көбейтсем 100. Яғни 100 ойыншық Таңшолпанның үйінде. Қазір мен 60-ты 100-ге бөлсем, 5-тен 3-тен 5 шығады. Қараңыз, 60-ты мен қазір 100-ге бөлетін болсам, мына екеуі қысқарады да 20-ға. Мынаны 20-ға бөлсем 3 қалады, мынаны 20-ға бөлсем 5 қалады. Міне, қатынас шығып тұр.
Ал қосқан кезде 60-қа 100-ді қоссаң, 160 шығып тұр. Яғни, бір табір есеп көрсең, ол саған ұқсас. Мысалға бір мынау жазыңқы бұрыш болсын. Сол жазыңқы бұрыштан бір сәуле жүргізілсін, андай бір. Енді осы бұрыштардың өзара қатынасы, осы бұрыштарды мысалға айталық. Мынаны бітекші А, мынаны Б дейік, мынаны С дейік та, мынаны О дейік. Мысалға бұрыш АОБ-ның, не? АОБ деген мынау. Көрдіңіз ғой? Соның бұрыш БОС-ға қатынасы, яғни БОС-ға қатынасы айталық, қанша болуға болады? 3 бөлінген. Так, 2 бөлінген десеңіз, 2 бөлінген 7 болсын. 2 бөлінген 7 қатынасында болсын. Егер осылай болатын болса, онда мына бұрыштардың сандық мәнін табыңыз. Яғни мен 7 бөлу 2 деген дұрыс екен. Неге? Себебі мынау АОБ үлкен ғой, сондықтан үлкеніне үлкен жазылу керек та, 7 бөлінген 2. Енді ол бұл есепті қайтып шығарамыз. Мен мынаны АОБ-ға пропорционал тұрған, яғни тұсында тұрған 7 болғандықтан, болған мен 7x деп жаза саламын. Ал БОС-ның тұсында тұрған 2 болғандықтан мынаған 2x. Міне, тура мына осы жерді қараңыз. Мына Әділбекте 3 тұрғандықтан 3x дедім, Таңшолпанда 5 тұрғандықтан 5x дедім ғой. Тура сол секілді. Енді осы 7x-ға 2x-ті қосатын болсам, менде шығу керек екен 180. Неге? Себебі жазыңқы бұрыш барлығы 180-ді береді. Тура мына осы секілді де. Сол 7x-ға 2x қоссам 9x болады. Мына 180 x тең болады. Бұл жерде де 20-ға тең. Сондықтан мына бұрышымыз 140-ға тең, мына бұрышымыз 40-қа тең болады. Екеуін қоссақ 180 болады. Қатынасы сәйкесінше 7 бөлінген 2 болады. Қатынас осы. Енді келесі күрделі қатынас.